Қазақстанда екінші деңгейлі банктерден алған несиелерін бір жылдан астам уақыт бойы төлей алмай жүрген халық саны 1 миллионнан көп. Олардың барлығы бір заңның аясында банкрот деп танылмайды әрине. Себебі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен әзірленген заңнамада азаматты банкрот деп танудың тетіктері мен талаптары көрсетілген. Өтінім бергендердің қаржылық материалдық жағдайы егжей-тегжейлі тексерілетін болады. Бұл заңнама негізі шынымен қарыз төлей алмайтын адамдарға арналған заңнама. Бүгінгі күні халықтың арасында қате пікір жүр, бүкіл қарызды кешіре салады екен, ешқандай жауапкершілік болмайды екен деген. Ондай бірден айтуымыз керек, ешқандай да бәрібір жауапкершілік қарастырылған, жалған банкроттық үшін де жауапкершілік қарастырылған. Сонымен қатар, егер де тығып қалған мүліктері белгілі бір табыс көздері болса, оның барлығы анықталған жағдайда қайтадан банкроттық рәсім тоқтатылып, бүкіл қарыз қайтадан өтеп шығуға міндеттеледі. Сондықтан халықтың арасында қазір жалған пікірді, яғни банкрот деп жарияланған соң ештеңе төлемейміз деген ой қалыптасқаннан кейін, бізге сондай көптеген сұрақтар туындап жатқаннан кейін халықтың арасына заңды тілде емес, қарапайым халыққа түсінікті тілде айту үшін осы ел аралап жүрген жайымыз бар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік кірістер комитеті берешектермен және дәрменсіз борышкерлермен жұмыс жасау басқармасы басшысының орынбасары Айбол Аманов бастаған жұмыс тобы өңірлерді 3 наурызға дейін түгел аралап осындай ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп шығады. 3 наурызда заң күшіне енеді. Негізі 3 түрлі рәсіммен қарастырылған. Ең басты мақсаттар, егер де бұрынғы күні коллекторлар мен банк ұйымдары болмасын, қарыз берушілер ерте ме кеш пе өндіріп алам деп жылдап бойы өндірмей жүрген азаматтар бар бізде, қайда барады деген. Сондықтан да бүгінгі күні несиенде онды-сонды таратып жатыр, көп ұйымдар ақшанда таратып жатыр онды-сонды. Соның барлығы қазіргі күні ойланып таратады, яғни ерте ме кеш пе бұл қарыз қайтарылмай қалатын, яғни бұрын болмаған қазір банкрот болып кетсе ол қарыз қайтып келмейді ғой деген ой оларға да туындайды. Сондықтан бұрын онды-сонды таратылмайды. Айта кетейік, банкроттық туралы рәсімнің 3 түрі бар. Олар соттан тыс банкроттық, сот арқылы банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Барлық рәсім түрі қарыз алушының бастамасымен ғана жүзеге асады. Яғни банк борышкердің келісімінсіз банкроттыққа өтініш бере алмайды. Банк алдында 5 миллион 520 мың теңгеден аспайтын қарызы бар жеке тұлғаға соттан тыс банкроттық қолданылады. Азаматтың атында мүлкі болмауы тиіс, қарыз өтемегеніне 1 жылдан астам уақыт өтуі керек. Рәсімнің бұл түріне 5 жылдан астам уақыт қарызын төлей алмаған жеке тұлғалар да жүгіне алады. Сот арқылы банкроттық 5 миллион теңгеден артық қарызы барларға қолданылады. Сот арқылы банкроттық кезінде қарыз алушының мүлкі сатылады, алайда несие берген ұйым азаматтың жалғыз баспанасын ол кепілде тұрған болса ғана алып қоя алады. Тұрақты кірісі бар азаматтар төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімін қолданып, қарызын 5 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігін иелене алады. Жалғыз шарт, қарыз көлемі борышкер мүлкінің құнынан аспауы тиіс. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.